Генерал Жеңісбай Сұлтановпенен Түлкібас ауданының орталығындағы атақты Абай мектебінің интернатында бірге жатып қатар оқығанбыз. Жастайынан ақ өте тәртіпті, мына әділетсіздікке шыдай алмайтын, өтірік айтқан балаларды жек көретін, қыздармен билегенді жақсы көретін сондай оқушы болды. Интернаттағы тәртіпті қадағалап жүрді, қоғамдық жұмыстарға белсене қатысты. Кейін мына ҚазХТИ-ді бітіргеннен кейін мына Ванновка гидромелиоратив техникумында комсомол жетекшісі болды. Сол кезде ерекше көзге түсті. Кейін мына милиция саласына шақырылды. Қазір үлкен генерал, Құдайға шүкір, елге беделді, бүкіл байтағымыз білетін генерал. Көптеген мына полиция қызметкерлерінің, кадрлардың ұстазы. Мына мен қазір Манкентте емделіп жатырмын. Мына артымда тұрған алып емен генерал Сұлтанов осы алып емен сияқты ұзақ жасай берсін. 75 жылдығы құтты болсын.